Сәлем достар, парақшаны жоғалтып алмау үшін тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Тағы да қызықты видеолар салатын боламын. Балықшы және оның әйелі. Балықшы мен оның әйелі болған екен. Олар үлкен теңіз жағасында жасайтын еді. Әр күні балықшы жартас жанына келіп балық аулайтын еді. Ол өз өмірінен риза, қуанышты еді. Бірақ оның әйелі өте ашушаң, алғыссыз адам еді. Мына үйдің ештеңесі қалмаған, таң атқаннан бері тазалаймын, тазаратын түрі жоқ, шаршадым, деп налый беретін еді. Балықшы әйелін жақсы көретін еді. Балықшы 2 балық әкелсе, 3 балық сұрайтын, алма әкелсе, өрік сұрайтын. Не істесе де әйелінің жүзі жадырамас еді. Ол әйеліне не істеген, не істесем бақытты боласың дейді. Мені мына құлайын деп тұрған үйден құтқар, сонда бақытты боламын дейді. Бір күні балықшы тағы да балық аулауға жартас жанына келеді. Ол қармақты суға тастап күте бастайды. Көп отырып шаршайды. Бүгін балық жоқ сияқты ғой, дейді. Деп тұрғанда қармағы тартылады. Охо, балық тартылған сияқты ғой, деп қармақты тарта бастайды. Тартып алып, балықты шелекке тастайды. Қараса балық сары, жылтырап тұратын еді. Балықшы, алтын балық, өте әдемі, деп тамашалап қалады. Сол кез балық, сәлем, мені жіберші, мен дәмді емеспін, деп тілге кіреді. Балықшының аузы ашылып, сен сөйлей аласың ба, дейді. Алтын балық, мен сиқырлы балықпын, дейді. Балықшы, сөйлей алатын балықты өлтіре алмаймын, кете бер мейлі, деп жібереді. Рахмет саған, өте мейірімді екенсің, деп суға түсіп кетеді. Балықшы болған оқиғаны әйеліне айтып беруге асығады. Үйіне келіп, әйелін шақырып, мен сиқырлы балық ұстап алдым, ол сөйлей алады екен, дейді. Әйелі, қай жерде, қаны ол, деп іздей бастайды. Балықшы, оны босатып жібердім, суға түсіп кетті, дейді. Немене, сиқырлы балық ұстап алып, оны жібере салдың ба, деп ашуланады. Біз ашпыз, дұрыс тамағымыз да жоқ, үйімізде нашар, еш болмаса үй сұрамадың ба, дейді. Балықшы, қалай балықтан үй сұраймыз, қалай ол бізге үй береді, кішкентай ғана балық болса, дейді. Сиқырлы балық дедің ғой, оның үстіне сен оны құтқарып қалдың. Бар да 2 қабатты үй сұрап кел, деп қайтарады. Балықшы өзі қаламаса да теңіз жағасына қайта келеді. Ол қарап тұрып, сиқырлы балық, мені естіп тұрсың ба, деп шақырады. Алтын балық лезде су бетіне шығады. Балықшы, менің әйелім бақытсыз, дейді. Ол нені қалайды, деп сұрайды сиқырлы балық. 2 қабатты үй керек екен, дейді балықшы, ыңғайсызданып. Ол қалаған нәрсе пайда болды, бара бер, дейді балық. Балықшы үйіне қайтып келсе, әйелі 2 қабатты әдемі үй алдында тұр еді. Үй өте әдемі, таза, жиһаздары да көп. Әйелі үйді көріп қуанады. Балықшы, енді бақыттысың ба, деп сұрайды. Әйелі ойланып қалады. Түнімен ойланып, тағы не сұрасам екен, дейді. Ертеңіне таңертең балықшыға, мен ханшайым болып үлкен сарайда тұрғым келеді, балыққа барып айт, дейді. Балықшы, осы да бізге жетеді ғой, аш емеспіз, үйімізде әдемі, дейді. Мен ханшайым болғым келеді, деп ашуланады әйелі. Балықшы және қаламаса да теңіз жағасына барады. Теңіз қызыл түске боялып, жел соғып тұр еді. Сиқырлы балық, мені естіп тұрсың ба, деп айқайлайды.
Сиқырлы балық су бетіне шығады. Әйелім және бақытсыз екен дейді балықшы. Ол не қалайды деп сұрайды сиқырлы балық. Сарай керек екен, ханшайым болмақшы екен дейді. Ол қалаған нәрсе орындалды, бара бер дейді сиқырлы балық. Балықшы тағы да үйіне келсе, 2 қабатты үйдің орнында үлкен сарай тұр еді. Жанында көп қызметкерлер жүреді. Балықшы тақта отырған әйеліне көзі түседі. Басында алтын тәжі бар еді. Сен енді ханшайым болдың, енді бақыттысың ба деп сұрайды. Жоқ, енді патша болғым келеді. Балыққа барып айт дейді. Мені патша етсін. Балықшы тағы теңіз жағасына барады. Сиқырлы балық, мені естіп тұрсың ба деп шақырады. Әйелім тағы бақытсыз дейді. Ол нені қалайды екен деп сұрайды сиқырлы балық. Патша болғысы келеді екен дейді. Ол қалаған нәрсе орындалды, бара бер дейді. Балықшы және үйіне қайтып келеді. Сарай орнында үлкен күмбезді, үлкен, кең, алтын есікті сарай тұратын еді. Оның әйелі алтын тақта сәулет төгіп отырар еді. Ол әйеліне енді патшасың, енді бақыттысың ба деп сұрайды. Әйелі, білмедім, тағы ойланып көрейін, шаршадым дейді. Балықшы шаршап ұйықтап қалады. Әйелі түнімен ұйықтамай, тағы не айтсам бақыттырақ боламын деп ойлайды. Балықшы күнде әйелін бақытты болса екен деп дұға жасаса, әйелі болса түнімен не сұрайтынын ойлана еді. Бір күні таңда күн нұры бетіне түсіп, ұйқысы қанбай қалған әйелі ашуланып балықшыға, балыққа айт, мені құдіретті күш иесіне айналдырсын. Ай мен күнді басқарғым келеді. Менің рұқсатымсыз олар шықпауы тиіс дейді. Балықшы ашуланып, бұл мүмкін емес, не айтып тұрғаныңды білесің бе дейді. Әйелі, құдіретті күш иесі болғым келеді. Сол кезде бақытты боламын. Барып айт балыққа дейді. Балықшы амалсыз тағы теңіз жағасына барады. Бұлттар қаптап, найзағай ойнап, күшті жел соғып тұрар еді. Амалсыздан сиқырлы балықты шақырады. Сиқырлы балық су бетіне шығады. Менің әйелім әлі де бақытсыз дейді. Ол нені қалайды дейді балық. Барлық нәрсеге күші жететін құдіретті күш иесі болғысы келеді екен дейді. Сиқырлы балық, бара бер, ол қалаған нәрсе орындалды дейді. Балықшы асығып үйіне келеді. Үйіне келсе, әйелі еш жерде жоқ. Іздеп таба алмай теңіз жағасына қайтып келеді. Теңіз суы тынық, бұлттар тарап, күн шығып тұр еді. Сиқырлы балық, мені естіп тұрсың ба деп шақырады. Сиқырлы балық су бетіне шығады. Әйелім жоқ, ол еш жерде жоқ қой, ол қайда, оған не болды деп сұрайды. Балық, оның арманын орындадым. Ол құдіретті күш иесі болғысы келді ғой. Құдіретті күш иесін осы уақытқа дейін ешкім көрмеген. Сенің әйелің де көрінбейтін болып қалды, дейді. Балықшы, өтінемін, әйелімді қайтарып бер дейді. Мен әрдайым әйелім үшін тілек айтатын едім. Енді өзім үшін тілек айтайын, дейді. Сиқырлы балық, нені қалайсың деп сұрайды. Балықшы терең ойланып, әйелімнің бақытты болғанын қалаймын дейді. Сиқырлы балық, бара бер, енді әйелің бақытты болуы үшін барлығы бар дейді. Балықшы асығып үйіне келеді. Келіп таң қалады. Әйелі сол ескі үйінің алдында тұратын еді. Балықшы әйелінің қасына келіп, сен қайтып оралдың ба деп қуанады. Әйелі, мен бәрін түсіндім. Бақыт, байлық үлкен сарайда емес екен. Бақыт ол бір-біріміздің жанымызда болуымыз дейді. Екеуі ұзақ және бақытты өмір сүреді.